Көлеңкелеп отыр көкталды, бір кішкентай маған қарай оқталды. Рұқсат сұрап жайғасты да жаныма, аға сенде мама бар ма деп қалды. Не дедімді білмей қалдым тіл жұтып, кірпігімді алдым жасқа сүңгітіп, бір сұрақпен жылатып ап балақай, енді менің жауабымды тұр күтіп. Үндемедім, жауап қатып нетемін, хәл таныс бұл кішкентай көкенің, анам бар деп айта алмадым. Амал не, білем оны анасы жоқ екенін. Анасы оның мәңгілікке аттанған, әкесі жоқ темір торда сотталған, екеуінен бірақ демде көз жазып, жетімсіреп қалған солай тәтті арман. Бүгін кешке мамам үйге келеді, деп балақай тәтті үмітке сенеді. Мамаң сенің жұмысына кеткен деп ата соның алдап қойған себебі. Кішкентай ғой, оған қалай нанбасын, көніп жырау тағдыр босқа салғасын. Өзім жемей мамам келсе берен деп, бір қолына ұстап апты алмасын. Аңсап жырау көргісі кеп шамасы, кішкентайдың сағынышын қарашы. Атын айтып айғайлайды еркелеп, бірақ оны естиді ме анасы. Өтсін көктем, өтсін қыс жаз күз мейлі, байғұс бала үміт не жүзбейді. Сәби жүрек сезіп жүрме бірдеме, әкен емес тек ананы іздейді. Үміті зор келер ау деп ойлайды, қасыма кеп алаңсыз кеп ойнайды. Әр әйелге жалт бұрылып елеңдеп, анау менің мамам ба деп қоймайды. Аяп кеттім жүрек босап елжіреп, екі көзім жасқа толды мөлдіреп. Мұңы қалың бұл сүйкімді балаға, айту қиын мамаң сенің сөнді деп. Арман отын ауыл отырып жандырған, өмір бойы өксімеуді саңғылған, басым дейдім құдіретті анаға, баласына сөнбес үміт қалдырған. Бір қалтаға кәмпиттің сап 15-ін, бір қалтаға тығып тағы теңгесін. Байғұс бала күтіп отыр анасын, қайдан білсін бүгін тағы келмесін. Ештемеде айта алмадым балаға, жетімсіреп қалып кетті далада. Тек тағдырға қаба болдым ішімнен, кішкентайды зарғып қойған мамаға.